Түркияның оңтүстігіндегі Зонгулдақ қаласы маңында жүк кемесі суға кетіп, бір адам қайтыс болған. Кемедегі қалған 11 адам іздестіріліп жатыр. Ауа райының қолайсыздығы іздестіру жұмыстарына кедергі болып тұр. Оқиғаның қалай болғанын Түркиядағы тілшіміз Айдос Әшімұлынан білейік. Айдос, батып кеткен кемеге қатысты қандай ақпарат бар? Айтып берсеңіз. Айдос, Түркияның Зонгулдақ қаласы маңындағы Ерегіл ауданында қара теңізге батып кеткен жүк кемесінен жағына бір адамның денесі шығарылды. Бірақ бұл ақпаратты елдер министрі Әли Ерікбай хабарлады. Таңертеңгі уақытта жағалаумен байланысы үзілген қазкометтілер кемесінде барлығы 12 адам болған. 11 теңізшінің өлі тірі екені әлі белгісіз, себебі денелері табылған жоқ. Қазір оқиға орнында жүздеген құтқарушы, бір ұшақ, бір тікұшақ және екі құтқару кемесі жұмыс істеп жатыр. Кеме батқан жерге барған елдің істер министрі соңғы мәліметтермен бөліскен еді. Назарларыңызға ұсынамын. Zonguldak ile Karadeniz Ereğli ilçemizdeki bu Zonguldak'tan İzmir'ge jük aparu üçin jolga çıkkan kemeden kutqaru dabıl taŋerteŋ saat 10'larda alındı. Alayda qatty dabıldan teŋizde biyik tolqındar köterilip kemege jaqın baru mümkün bolmadı. Porttıñ maŋayındağı beton trekke soğulğan keme sanaulu minuttar içinde suğa ketti. Kemedegi 12 adamda Türkiye azamatı. İzdeu jumıstarına barlıq kutqaru xizmetleri jumıldırıldı. Екі күннен бері Түркияда ауа райы қолайсыз болып тұр. Елдің барлық өңірінде қатты жаңбыр мен дауыл толастар емес. Жаңа дәл сол кеме батқан Зонгулдақ қаласы маңында бір камералық жүк кемесі қайраңға шығып қалып, екіге бөлінгені белгілі болды. Абырой болғанда 13 адамнан жасақталған экипаж мүшесі мен теңізшілерді құтқарушылар аман есен жағаға алып шықты. Армангүл. Рахмет, Айдос.